Короче, сәлем, сіздермен Ержан және Ыдырыс қазір. Мен ауылдамын. Ердос, Ердос емес, Ыдырыс деген бара жатыр. Енді короче, мына мән бермеңдер. Ауыл ыстық терлеп кеттім. Ұстаңызшы ма? Ауыл ыстық терлеп кеттім ше. О, енді жеңілдеп қалдым ше. Жа, басың бүйте береді. Короче, достар, сіздерге рахмет. Менде маған 11 подписчик жинап бердіңіздер. 11 подписчик. Бұл нені ашқаныма уже 15 күн дей ма, әлде 20 күн дей ма болды. Осы каналымды ашқаныма. Мына қараңдар. Киіп алды мен. Қуат та. Сен түсіріп жүрген жоқпын ғой. Бас болса. Короче, осыны ашқаныма 20 күн ба, әлде 18 ба, 19 ба күн болды. Уже менде 11 подписчик, достар. Мен бұрынғы каналдарымда бұлай подписчик жинамағам. Оның бәрін деймін. Сендер жинадыңдар. Жылайын ба деймін. Сөйлесейші. Жүрегіңнен орын бер, бас болса. Өлең айта бермеші, Ержан. Ей, Ержан, сен бар емессің ба? Сарбас. Ау, Сен Астанаға қашан кетесің? 4-інде жолға шығам. Несіне кетесің? 5-інде. Жүрегіңнен орын бер, бас болса. Машиналар болып қой бұл ауылда деген. Е, өлі шетте тұр қой. Ой. Е, мынау да пипылдатпашы. Шеттен жүр қой, енді лайға батып жүр дейсің ба бізге? Тұрасың ба деген. Ха? Сөйле. Құрттайсың ба? Не, саған, сен не, осы Шұбарсуды басқаратын ба едің? Саған адамдар жол бере беретіндей? Ә? Ә, Ыдырыс? Иә. Шымкентке келің десе, ыстық, ыстық кезінде келіп алыңдар, әйтпесе жаурайсыңдар. Қара, Ержан бар емес па? Бір кофтамен жүрді, бірақ бар емес па? Жаурап қалса, еп айтып алды. Жыртайын ба? Ішінде бар ғой. Шаршаттыңдар адамды. Ей, Ержан, Деймін. Ғалымжан қаяқта? Астанада неғып сұрай бересің сен оны? Неғып жатыр Астанада? Е, боқ жеп жатыр ма енді деймін. Мен қайдан білемін? А, қазір мен мамам келеді ғой. Сол кезде мамам сотасына Wi-Fi қосып. Менің каналымның бүкіліне лайк басқан, иә. Достар, менің бірінші подписчигім мамам болған. Біліп алыңдар. Оңбаған деймін. Оңған жерге қонбаған. Десе, оңған жерге қонбай ұшып кеткенсің ба Он, не? он, оңбаған, онша шошқа тоймаған, базардағы шошқаны бір өзі мен аламын деп қоймаған деймін. Ту, сол шошқаға болып базарда қырық шығарып жүрген сен екенсің ғой. Бәсе, сообщение таратып жүр. Тырым тырым ана тық. Бос болса. Сәлем сіздермен білетін Ержан дей ма? Басқа білмей ма дей ма? Ай, неде, аның арсана машинде. Мында қанша саусақ? Түсіріп тұрсың мұны. Иә? Қанша саусақ деймін? 4 саусақ. Ойбай. Босалып жүр ғой. Ой, боса шыға алмайды ғой. Короче, мадам зәресін ұшырды ғой. Е, кеше Диаспен келе мына итке атып қалып үйіне кіріп кетті ғой. Өтіре алайыншы. Диаспен келген жоқ. Е, Диаспен келіп едік қой. Алдан бір ретте ше. А, Айнұр апаның магазиніне барып, сәл жаққа барып қайттық қой. Мам. Мына Қуат көшеде бір бала жүріп бара жатса, бәрі бәзі дейді. Ойбай, көтінде ма? Ержанның көті де. Я қуашы. Ержанның көті де. Ержан. Короче, видеоны лайк басып, ана жазылып, қоңырауын басамыз, давай.